Армысыздар, құрметті отандастар, 14-ші қараша 2022 жыл. Мынау сайлау деген арнайы операцияның басталуына 5,5 күн қалды, 5,5 тәулік. Маған әлігінге дейін звондайды, хат жазады адамдар, неге бірінсе әрекет қылмайсыңдар, жасамайсыңдар, неге мынау халық шақырмайсыңдар деп, митингке анаған. Енді айттым, тағы да қайталап айтайын, ағайын, қазір мен былай үнсіз қалып тұрған сияқты болып көрінеді біреулерге. Мәселе ода емес, мен жаңағы ол жерде ауаны жай сілкіндіргеннен біреулер сияқты жаңағы ешқандай не көріп тұрған жоқпын оның былай қажеттілігін. Енді бәрі қайталанып жатыр, бәрі толық қайталанып жатыр. Мынау сол коммунист шалдар билікте отырғандар толық ахуалды контрольде ұстап тұр. Толық мынау нені қоғамның назарын жаңағы алып, енді әрине бұл билік мынау террористік мемлекеттің тактикасы, бұқаралық ақпарат құралдары қолдарында, мінекей сатқын жаңағы белсенділер, қоғам қайраткерлері, мынау клоундар, сайқымазақтар, мынау фейк оппоненттері жаңағы Жигули, Мугули дейді жаңағы қыртынбайлар, бәрі де сол баяғы қанваға жатады, укладывается в канву дейді жаңағы болған Назарбаевтың тактикасы. Бұл жерде Тоқаев ештеңе өзгертіп тұрған жоқ. Халық мінекей ең өкініштісі, мен бақылап тұрған халықтың не көзі ашылмай тұр әлі, түсінбей тұр. Біріншіден жаңағы мынау алдауын толық алдап жатқанын, және де халық мынау саясатқа немқұрайлы. Халық мынау өзінің өмірін байланыстырмайды саясатпен. Ойлайды, мынау президент ауысса, әлі болмаса президент қазір уәде берсе деп, жеңіл-желпі поверхностное мышление дейді неке халық танытып жатыр. Ал бұл жерде бұндай халықтың жағдайына әрине бұқаралық ақпарат құралдар байланысты. Ал бұқаралық ақпарат құралдар мынау террористік мемлекет өздері қалай керек солай ұстап тұрады. Замкнутый круг дейді сөйтіп, мінекей бұқаралық ақпарат құралдар халықтың санасын көтеретін, оятатын, былай түрткі болатын жұмыс жасап жатқан жоқ. Керісінше ұйықтатып, жұбатып, осылай ұстап тұрады. Қоғам қайраткерлері толық сол жаңағы контрольде. Мінекей мынау саяси жүзу күші қайсысы, мен 19-шы жылы әшкерледім, естеріңізде ғой, бір рет мен бейнені қойдым жаңағы 19 жылы президент сайлауындан алдында мынау Тоқаев пен Мұхтар Шаханов шығып екі қолымен халқым Тоқаев қазақ тілін дамытам деп маған сөз берді, уәде берді, қолдайық, сенім артайық деп екі қолын сілтеп шақырды. Міне қайталанып жатыр деймін ғой, бәрі қайталанып жатыр. Сол тағы да мына жүзу күші кәрі сөйлеп жатыр. Үлкен науқан, осы науқанды аман есен өткізіп алсақ деген ойымыз бар. Ел болып бәріміз ат салыссақ, мынау тарихи сәт. Тоқаевтың штаб мүшелері Шахановқа келген ғой. Қазақ азаматы ат салысу керек деп өзім ойлаймын. Мына Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаның кандидатурасын өзіміз қолдаймыз, саясатын қолдаймыз. Қазір мына сайлау болып бағдарламасында бүкіл біздің көкейімізде жүрген, халықтың көкейінде жүрген сұрақтардың бәрі қамтиды. Ол Қасым Жомарт Тоқаевтың саясатын мен толық қолдаймын. Өйткені себебі бұған теңдес адам жоқ. Өте шыншыл адам. Енді ұлттық мүддеге терең тамыр жіберген адам. Сондықтан мен Қасым Жомарт Тоқаев дегенде ішкен асын жер қоямын. Бар кезде тек шындық биігінен, елді ұлттық мүддегінен, рухани әділдік биігінен ой көрсете беріңдер. Сол биіктен ылғи бас қоса берейік, аумин. Енді бұл тақырып бойынша мен бірнеше материал қойдым, бұларды әшкерлеп мынау елдің жаңағы зиялылар деген толық сатылған, толық академик, математик, мынау Қайырбек Сүлейменов жаңағы министр, ішкі істер министрлігі жаңағы мінекей Дулат Исабековын, Мұрат Әуезовын толық бәрін аузына алған, толық бұл сорлылар сатылған ардарын, саяси жезөкшелер, проституткалар, енді қалай айтасаң да солай ыңғайлы айта бересіңдер. Бірақ факт осындай мінекей. Мынандай тұлғалар жаңағы сатылып, бұл деген жай ғана қоғамға бір не емес, ұят емес. Бұл не деген сөз, мынау өнегелік
моральдық құндылықтар азған деген сөз, иә? Бұл бұлар иә, өздері азып жастарды азыртып атыр. Сөйтіп осылай көрініс көрсетіп, иә, мынау билікпен, сатқын билікпен, коллаборанттармен ымыраға келіп, Тоқаев кезінде Назарбаевтың жүйесін ұстап, анау Путинге, анау Кремльге жұмыс жасап атыр, иә. Бұны қара халық түсінбейді, түсінгісі келмейді, иә. Бір ашкерлесең, ойбай тағы жамандайсың, ержан сен тыңдасаң, сенен басқасы бәрі жаман, сен тек қана бір періште сияқтысың деп. Ашық шындық қабылдау керек, ағайын, түсінуіміз керек, біздің мәселе не себепті болып тұр. Мәселе мынау Кремль, орыс әлемі толық бізді қалай анау 1917 жылдан бастап нақты билікті қолдарына алып, сол уақыттан жіберген жоқ. Ya, біз қалай болса да мынау объективті картинаны өзіміз бірінші көруіміз керек. Объективті картинаны көргеннен кейін, содан кейін ғана сол неге саған сәйкес күрес жолын іздеуге болады. Ал бұл жерде тек қарапайым халық емес, мынау саясаткермін деп кеудесін қағып жүрген адамдардың өздері көрмей атқанда, әрине бұл жерде күрестің тәсілін табу қиын. Иә, сондықтан жағдай қиын. Енді бұл жерде тағы да мен айтып кеткенім, жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарының рөлдері үлкен ғой, көрдіңіз бе? Елдегі бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары жаңағы мына биліктің, ақорданың саясатын жүргізіп жатыр. Шындықты жеткізбейді, халықтың санасын оятып жоға тырысады, жұбатуға тырысады. Мына зиялылар жасап жатқан жұмыс осы, анау Қазақстан мұсылмандары діни басқарманың жұмысы сол не екені, кешегі талантты ақындар кім Бекболат Тілеухан, Мұхамеджан Тазабеков, басқалар да бәрі осы жүйеге жұмыс жасап жатыр. Блогерлер, журналистер, 19 жылы мен материал қойдым, бір 40 шақты ма десантник лақтырды дедім жаңа журналистердің. Мына неге азаматтық қоғам ба? Ана жақтан шыққан болып, соның ішінде жаңағы кім бар, анау Мақсат Толықбай, мінекей кейін Ербол Мәндібек, мінекей басқалар да. Мына бақыласаңыз қазір менің каналым, анау Әбіразовтың каналы, анау Бәсе, иә, көрімдері түсіп кетті. Не себепті? Себебі мынау ақордан стратегтері не істеді? Мынау тәжірибелі профессиональный журналистерді мына алаңға жіберді. Олар өздері бөлек-бөлек каналдар ашып алды да, YouTube каналдарды сөйтіп сынай бастады мынау жаңағы министрлерді, президентті, мына жүйені сынайды да, бірақ жаңағы ешқандай бұлар халықты не революцияға күреске нетпейді, осылай бір деңгейде ұстап тұрады да, керек кезінде бұрмалап тұрады. Мынау Шаханов сияқты. Есіңізде ғой, кезінде Мұхтар Шаханов өзі жаңағы туфли жалағыштар, оңбағандар деп, иә. Бірақ керек уақытында сайлаудың алдында барады да, бұра салады, Қосанов сияқты, бұра салады. Міне, мынау журналистер жақында шықты, мінекей қаңтарда Думан деген жігіт, иә. Былай қарасаң, сөзі жағымды, жақсы, бәрін сөгіп жатыр. Бірақ түпкі мақсатты көріп тұрмын мен, иә, мына жүйенің мүддесінен қорғап, мүддесін жұмыс жасаудан шықпайды бәрібір. Иә, бұл нелер бар жаңағы шектері, сол шектен шықпайды. Саясаткерді алатын болсақ, оларды айттым, кейін бірінші 42 күні Тоқаев шықты, не жариялаймын деп жаңағы мезгілден тыс жаңағы кезектен тыс сайлау деп. Екінші 42 күні шықты бұлар жаңағы. Мен оларды атадым, иә, мынау ақордан саяси әтектері, кастраттары, иә, жай ырымын жасайды да секендеп екі айға шыдайды дедім. Екі айға шыдаған жоқ. Жаңағы Тайжан, Нұржан Әлтаев, Тоқжан Қожалы дей ма, кім Рысбек Сәрсенбай, Абилов, клоундар, иә, екі айға шыдаған жоқ. Қашанда мен оларға бердім, қазір мыналар екі ай халықтың басын қатырып жүреді деп, иә. Екі рет жеңе алды, болды, жоқ болып кетті. Иә, үні жоқ. Ештеңе мынай ұсына алмайды халыққа. Иә. Ал енді мына не болды? Үміт, мен оларға айттым ғой, бұлар саясаткер емес деп, естідеріңізде болса, екінші 42 күні шыққанда, себебі саясаткер болса, бұлар қайда қалды деп, иә. Бұлардың көбісі қатарда шықты жаңа, Болат Абилов, кім тағы да анау, басқалар да, иә, мынау шулағандар жаңа, Жақиянов келді, басқасы келді шулатып, иә. Ал оған дейін қайда болды? Оған дейін неге нетпейді? Саясаткер болсаң, сен айналыспайсың ба?
тұрақты, нақты. Ал бұлар нақты сайлаудың алдында шығады да, осылай көп ұзақ жұмыс жасамай, концертін ойнайды да, сосын кетеді. Міне не де жатыр мәселе. Ал енді мынау үміт болды, Наурыз айында мынау кім Аблязовпен Бляшпен біргеміз дедік. Ұсыныс болды, 3 жыл жолдым бұл идеямен. 19 жылдың ақпан айында ма, үндеу жасадым. Мынау өздерін жаңағы кеудесін қағып жүргендер отырайық та, бір ақылдасып кеңесіп, қанша уақыт керек болса да, бір не идея тауып алайық та, сол идеямен халық көтерейік деп. Міне Наурыз айында Бляш тұрғын кім Аблязов үшеуміз нетеміз дедік та, біргеміз деп. Бляш сөйлесіп жатқан кезінде ағытып тастады да, телефон кетіп қалды. Аблязов бір жеттен кейін жоқ болып кетті. Одан кейін олар, мен оларға естідіңіз ғой, өкпеледім, бұлар қазақ емес, бұлар деген қазақ болса бір кетінеді деп. Себебі мына мен ұсынған идея мынау халықтың партияны ашамыз деп, осы идеяда халықты жинайық та, 50 мың адам, сосын жаңағындай ешқандай институциядан жалынып бірінен соң бірін керек жоқ, қарыз институцияға 50 мың адам шығарып, не тіркейсіңдер, не революция қоямыз деп, революция жасаймыз деп ультиматум қою керек еді идея. Қараңыз, мына екеуі бұл идеяның жаңағы қадырын түсірді. Бірінші шықты жаңағы Аблязов, жаңағы кім жастар қоғамының екеуі Алға Қазақстан партияны тіркейміз деп 1200 қол жинадық деп. Мен оған басында айттым, ол далбаса әңгіме, болмайтын іс дедім. Одан кейін жаңағы Бляшын шықты, партияға Атажұрт партия қыламыз, дауыс жинаймын деп. Сөйтіп жаңағы нақты бұл идеяны қадырын түсіріп нетті. Мынау бір не болады, сөз доводит идею до абсурда дейді. Сол мына идеяны абсурд қалып бармақшы болды. Сосын мен оларға өкпелегенім. Осы идея нақты мен жалғыз көріп тұрмын күрестің тәсірі. Жаңағы енді айтып жатсыздар, неге шақырмайсың митингке деп, бәрі болды ғой. Ол қараңыз ағайын, 4 жыл болып жатқан оқиға, қазір интернеттен хабар келіп жатыр. Марат Шыланбаевты кеше қамады дейді 15 суткаға. Бүгін Қараев Асылбек дегенді қамады дейді. 3 жыл, 4 жыл болып тұр ғой. Жылда мынау сайлаудың алдында бір жеті бұрын бәрін тартылатып қамайды. Оның не болып келе жоқ, жаңағы бақсы түсінікті ғой, солай болатын. Басқа керек идеялар. Жаңа идея керек. Стандартты емес, батыл шешім қабылдайтын идеялар керек. Нужны смелые, нестандартные решения дейді мұндай жағдайда. Ал бұл не шешімдер? 4 жыл болған, 3 жыл болған, 2 жыл болған, 1 жыл бұрын болған, сол баяғы тырнаға баса береді, баса береді, баса береді, мәндәйінен ала береді, ала береді, ала береді. Қазір белсенділер бір дүниеше 100-ін қамайды. Ол белгілі ғой. Басқа тактика жоқ. Міне сол белгілі, мынау Шахановтың шығатын жаңағы тактикалары, ештеңе өзгерген жоқ. Қалай мынау біздің мынау белсенділер, саясаткер сымақтар, шолақ саясаткерлер өзінің жаңағы қателіктерін қайталайды. Мынау билікте сол тактикасынан айнымайды. Себебі апама жездем сай, ағама жеңгем сай дегендей қайталанып жатыр. Сондықтан шығу керек мынау калиядан. Калиядан жүре бермей, бұларда бәрі дайын. Мынау сайлау емес ешқандай. Бұл тағы да айталайым, арнайы операция. Бұл арнайы операцияға дайындалып жатыр. Әрине қазір көріп тұрмыз, қоғам былай бұрынғыдай шу жоқ. Анау кімдер бақылаушылар, бүйтейік сөйтейік деген жоқ. Халық мінекей шаршады. Халық түсінді, тағы да кезекті алда болатын. Күрес 23 қарашадан кейін біз жаңағы мәселені көтеруіміз керек та, ол датаға тіреліп керек жоқ ешқандай. Күрестің бір ақ тәсілін айтып тұрмын мен тағы да, мынау халық таңдау партияның туының астында 50 мың адам жинайық та, сосын күрестің көкесін көрсетеміз біз нақты. Ол жерде адамдар жиналу керек, нақты мақсатпен, идеямен. Қандай идея? Халықтың партиясын тіркейміз деп, осы мақсатты ең басты мақсат қылып қойып, 50 мың адам жинап, ақорданы институцияның алдына барып, Астанаға ультиматум қоюымыз керек. Тіркендер, болмаса біз революция жасап, билікті қолға алу керек. Кәдімгі революция жасадық. Басқа амал жоқ, алдап кері жоқ. Ал жаңағы кім Аблязов пен Бляш осындай әрекет жасады да, жаңағындай енді өзінше кім жүр, Аблязов жаңағы бір идеясымен, мен қазір сынамай ақ қояйын оны. Мен бір жерде бір сөзді айтайын.
Жақында Әбіләз мен жаңағы КМБ деді, Ақордан адам деді. Мен оған үндеу жасадым. Дәлелдеп бер. Болмаса мен өзімді әшкерелім деп. Мен әрине қазір 20-ші қарашаның алдында мен ешқандай оған сөз айтпаймын. Я ол қазір басқаша түсінеді. Мынау Ержан жағаласып, Әбіләзовқа жұмыс істетпей жатыр деп қашанда он қараңыз ағайын. Мынау билік тактикасы мен көріп тұрмын. Ақылмен істеп жатыр. Я бұлар реакция жасайды да, қай болса да, мынау оппозицияның қоғамның жаңағы іс-әрекеттеріне контр аргумент келтіреді. Мінекей, тағы да есіңізге саламын. 3 жыл бұрын менің бір бейнем 200 мың, Әбіләзовтікі 500 мың, Басеевтікі 700 мыңға дейін қарайтын. Қазір жоқ. Басеев 40 мың, 50 мың, 70 мыңға кетті, Әбіләзовтікі 4 мың, 5 мың, менің кім 5 мың, 10 мың. Не себепті? Себебі олар мынау десантникті жіберді, тәжірибелі журналистер, журналистер мынау тақырыпты алып кетті. Коррупция, әкім ұры, ал халыққа енді қызық қасындағы оның болған ұрылар, журналистер олар оқыған институтта білет, материалды қалай беретін, оның сыртында оларға көмек жағдай жасалып тұрады. Бюджеттен ақша беріліп жатыр. Мынау тәуелсіз жаңағы блогер деп жүрген бәрі де тәуелді. Мынау Министерство информации және ақпарат министрлігінен миллиардтап ақша оларға беріліп жатыр. Мінекей. Сол себептен қазір Әбіләз ешкім тыңдамайды, мен ешкім тыңдамайды. Бізді тыңдар еді, егер біз біріксек. Бірақ бірігетінде бұлар ешқандай не жасаған жоқ. Менің сыным шыдамай, ол менің жаңағы сен сатқансың, сен бүйтсің дейді, иә. Жарайды. Ал енді қараңыз, Әбіләзов бұл өзінің кемістігін сезіп тұр. Қазақша бір не екен жаңағы шорқақ тілі қазақ аудиторын жоғалтам бетті. Кімге деп жасап жатыр? Біләшқа. Міне, бұл жерде мен айтқым келетін. Мен басында айттым ғой, претензия. Біләш пен Әбіләзов бірікпесе, наурыз айында бұның артында себеп бар. Бұл қандай себеп? Бұлар біреумен басқарылып жатыр ма? Әлде бұлар жаңағындай мен жақында термин кіргізіп жатырмын ғой, бақыласаңыздар. Пайдалы нақұрыстың жұмысын атқарып жатыр ма? Олар үшін жақсы болады, егер олар пайдалы нақұрыстың функцию полезного идиота исполняет дейді. Пайдалы нақұрыстың функциясын атқарса. Бұл жерде жарайды, қателеседі, саяси сауатсыз деп не деп болады. Ал басқаша болса, олар жаңағы бір не жасап жатса, контрольмен істелініп жатса, біреудің жаңағы тапсырмасын орындап жатса, онда ол сатқындыққа жатады. Мінекей. Бұл жаңағы мен сөзім Әбіләзовке және де Біләшқа. Міне Біләшке Әбіләзов үндеу жасады. Барлық екеуі Серікжан бізбен бірік деп жаңағы группамен екеумен. Мен бұл жерде көріп тұрмын, Біләш бірігетін түрі жоқ сияқты. Біріксе жақсы, екеуі қателесіп жүр деп. Ал бірікпесе үлкен сұрақ туады Біләшқа. Ол сұрақтарды мен қоя бастаймын 20-ші қарашадан кейін нақты Біләштің өзіне. Серікжан Біләшқа. Бұның қандай функциясы, бұның қандай ниеті мынау саяси алаңда, қандай мақсаттар көздеп жатыр түпкі. Бұл сұрақтарды қоямын мен. Өзімнің саясаткер атында. Атынан, әне мына халықтың атынан, мен бұл жерде екі, бірнеше, не деймін, рөлде, саясаткер ретінде, саясаттанушы ретінде, және халық ретінде, кезінде мен халықтың арасынан шықтым, бұлар үшін тағы да бұл не болды, сұрақ қойымын, Ержан қайдан шыққан, неге бәрін сыныға сала береді, мен айтқаным бар, мені халық жіберді, мен халықтың өкілімін, бірлет Нарынбай маған сөз тигізіп, вот біз 15 соткадан сотталдық, мен бірнеше жыл сотталдым, сен кімсің, біз сотталып жатқанда, қырылып жатқанда, сен не істедің деп, үмітім айналайын, это кішкене шамала, мінекей 30 жыл жұмыс жасап жүрмін, мен халықтың, сендерді масылдарды, сендерді нақұрыстарды, тамақтандырған, киіндірген, асыраған, біз халықпыз. Сіздердің жұмыстарыңмен қанағаттанбай, мына халық арасынан мені итеріп жіберді. Мен қайдан шыққан деген сұрақ қойсам. Міне, сондықтан қазір бұл жерде мен тағы да айтам, 20-ші қарашада мен ешқандай көріп тұрған жоқпын, бір өзгеріс болады, бір көріп тұрған жоқпын, мынау халық бірнәрсеге ұйымдасатын деген жоқ. Мынау өздеріңізді бақылап тұрсыздар, мынау неде желіде халық ондай мәселені көтеріп отырған жоқ. Енді Әбіләзов өзінше шақырып жатыр, сәттілік тілеймін.
Bırak ben tağı da aytam, ben şakırmayım, sebep o jımısı, bu taktikasını ben koldamayım. Ben taktikam özümde aytım. Al endi Karşıdan keyin, mineki endi naqtı qızat. Karşıdan keyin dayındık bastılat kelesi parlamenttik tağı da, spektakldere. Ben bol jerde mınau halktan da partiyanı mınau Tokayev dauısты, adamın sanın azaytты, 5000'a süret, 20000'a süret деп ешқашан да ауыз қалған емеспін. Менің тактикам 19 жылдан қалай болды? 50000, 100000 адам жинап, аккордан алдына шығарып, тірке не революция жасайық деп. 3,5 жыл қатарынан мен тактикам өзгерген емес. Мына азаматтар Тоқаев айтты, қазір партияның санын өзгертеді деп, соған үміт артып, бір аңғау лоқтар сияқты өздерінің әрекеттерін жасатып, ең басты мен өкпіріп атқан мына идеяны абсурдқа айналдырып атыр. Менің идеямды партияны құрап, халықты партия құру идеясында біріктіріп шығару болады деген міне нете жатыр мәселе. Осы айтарым я, сондықтан мынау 23 қарашада арнайы операция бұл өтеді. Бұл жерде ештеңе жасалмаймыз. Я қажетінде көріп тұрған жоқпын мен. Я шығатын адамдарға бәрін шығындар. Я митинг ешқандай не зияны жоқ. Митинг болсын. Я бірақ мен бұл қазір айтып отырмын ғой, мына күрестің тактикасы бұл жерде митинг емес, бізде тек революция шешіледі. Митинг термин бізде ештеңе шеше алмайсын. Тек революциямен, я. Есіңізде болса, мен 19 жылы, 18 жылы митинг массовый бессрочный деген. Ол бессрочный деген сол революцияның бір несі, революцияға апаратын. Ал бір митингке шығып талап қою деген ол жұмыс істемейді бізде. Мұндай митингтер мынау батыста рөл атқарады. Италияда, Германияда ол себебі ол жерде халықты тыңдайды билік. Бізде бұл билік билік емес, бұл бүгінгілер коллаборанттар, коллаборант деген мынау орыс оккупациялық жүйенің жаңағы қызметкерлері. Полицейлары, сатқындар, я. Бұл жерде Тоқаев іштенен шешпейді. Бірлері Тоқаевқа бедейік, сетейік деп атқан Тоқаевтың артында тұрған Путин, ФСБ, орыс әлемі, русский мир, міне солар толық басқарып тұр. Олардың жаңағы күресін, жаңағы мен айттым, я. Қарашадан 20-сынан кейін бұл әңгімені бастаймыз. Мінекей, мына кім екі азамат, мүмкіншілік болды. Мүмкіншілік болды, жаңа халықты біріктіріп, бірақ жаңағы Біләш пен Әблязов керісінше істеп, өздерінше жаңағы Аққу Шаянның жұмысын атқарып кетті. Қашанда бір бейне шығарсам, бір күндер істейінші, бір күндер. Бұл актуалды емес енді бірігу, ағайын. Бұл актуалды болды, мінекей мынау сайлау науқан алдында, ал 23 қарашадан кейін актуалды емес. Енді тек жаңағындай нақты біз белгілеуіміз керек, кім, мына кімнің идея, қандай идея мына жағдайды өзгертеді, халықты тығырықтан шығарады. Ал жай біріккеннен ол іштеңе бермейді. Ең басты бұл жерде маңызды идея, қай идеяда халық бірігу керек. Бұл идея ұсынып тұрған халық таңдауы партиясы. Осымен эфирді аяқтасам болады. Жақсы, хош сау болыңыздар.